Облыс аудандарында жыл бойы еселі еңбек еткен белсенді азаматтар марапатталды. Дәстүрлі жыл үздігі 2020 іс-шарасы Сырым және Жаңақала ауданында өткізілді. Шымпит ауылында жомарт жүрек марапаты да табысталды. Жаңақала ауданындағы жыл үздігі 2020 марапаттау салтанаты жергілікті әкімдікте өткізілді. Әр салада тынбай еңбектеніп жетістікке жетіп жүрген белсенді жастарды аудан әкімі Наурызбай Қарағойшын құттықтады. Аудан басшысы аймақта қалыптасқан жағдайларға қатысты ой бөлісіп, жастар ұсыныс-тілектерін ортаға салды. Сонымен қатар қос тарап келер жылы атқарылар жұмыстардың жоба жоспарын талқылады. Іс-шарада жыл бойы жасалған жұмыс нәтижесі қорытындыланып, 11 аталым бойынша үздіктер марапатталды. Олардың қатарында үздік ұстаз, үздік әлеуметтік қызметкер, үздік кітапханашы, волонтер, спортшылар мен жыл жаңалғы аталымының иегері бар. Жаңақала ауданында ұйымдастырылған жыл үздік 2020 байқауына мен үздік жас қаламгер аталымынан қатысқан болатынмын. Бұл байқауға мен осымен екінші рет қатысып отырмын. Бірінші бағытта жолым болмаған болатын, бірақ осы 2020 жылы аңсаған арман мақсаттарыма жеткен болатынмын. Ұйымдастырушы алқасына шын жүректен алғысымды білдіремін. Сонымен қатар ауданның қоғамдық саяси өміріне үлес қосып жүрген бірнеше белсенді жасқа облыс және аудан басшысы атынан алғыс хаттар табысталды. Жылды қорытындылау іс-шарасы Сырым ауданында да ұйымдастырылды. Аудан әкімі Төлеген Төреғалиев жыл бойы қол жеткізілген жетістіктер мен маңызды көрсеткіштерге тоқтала кетті. Ұйымшылдық танытып, бірлесе жұмыс жасаған волонтерларға алғысын білдірді. Ел ішінде қиналған жандарға қол ұшын созып, жабыққан жерлестеріне демеу берер жомарт азаматтар аз емес. Солардың қатарынан табылған Қособа, Шағырлой, Өлеңті және Қоңыр ауылдарының бірнеше азаматына жомарт жүрек сыйлығы табысталды. Волонтерлар жылында Сырым елінің атқарған жұмысы өте зор, орасан. Оның дәлелі күні кеше өткен жомарт жүректің республикалық шарысында Сұлтанияров Құдайберген деген осы Сырым елінің азаматы белгілі бір жетістікке жетіп жеңімпаз атанып жатса, одан бөлек кеше Сырым елінде шығатын Сырым елі саяси газеті облыстық жыл үздігі байқауының жеңімпазы атанды. Осындай марапаттарға ие болуының өзі сырымдықтардың қайырымды жан екендерін, атымтай жомарт жандар екендерін дәлелдеп отыр. Енді осыдан ары қарайда біздер бұл тек қана бір немесе екі адамның жұмысы емес, топ болып ұйымдасқан ұйымшылдықпен жасалған. Жыл үздігі сыйлығын біргеміз жалпы республикалық жобасының саулық, таза әлем, үміт, қамқор және білім бағыттарын жүзеге асыру жұмыстарына атсалысқан белсенділер де иеленді. Сонымен қатар ауданның дамуына үлес қосып жүрген үздік медицина, құқық қорғау қызметкерлеріне және басқа да сала мамандарына алғыс хаттар табысталды. Елімізде болған осындай бір қиыншылық кезде бір жағадан бас, бір жеңнен қол шығарып, біздер деген барлығымыз бірге екенімізді, біргеміз деп осы акция аясында ұйымдастырдық. Барлық жандарға алғыс айтқым келеді. Және де мен өзім болсын, жалпы Жетікөл жастары, біз де осыған үлес қосқан болатынбыз. Осы біздің еңбегімізді елеп жатқан аудан әкімдігіне. Айта кетерлігі, ауданның тыныс-тіршілігін таспалап, арна жаңалықтардан орын алуына үлес қосып жүрген бейне оператор әріптесіміз Дәурен Қажахметов бұқаралық ақпарат құралдары саласындағы үздік волонтер атанды. Аяужан Кириева, Ержан Тойлыбай, Дәурен Қажахметов, Алтынбек Қабделов, Ақжайық арнасы.